бір яһуди кісінің исламды қабылдауының хикаясы яхия ибн әктәм былай баяндаған мамун атты халифаның пікірталастарға арналған мәжілістері болатын әрі бірде соған әдемі киінген көркем жүзді хош иіс сеуіп алған бір яһуди келді кейін ол сөйлей бастады әрі оның сөздері өте керемет болды мәжіліс аяқталған соң мамун оны өзіне шақыртып алды да сен исраильдікісің ба яғни яһудисің ба деп сұрады ол иә деп жауап берді сонда мамун оған исламды қабылда әрі сонда мен саған игілік жасайын және сыйға бөлейін деді де оған егер ол исламды қабылдаса көп көптеген игіліктер уәде етті бірақ яһуди жоқ мен өз дінім мен ата бабаларымның дінін таңдаймын деді кейін ол кетті бір жыл өткен соң әлгі бұрынғы яһуди болған кісі мәжілістердің біріне енді мұсылман болған күйінде келді де фи пен хадис ілімдері туралы сөйлей бастады әрі оның сөздері керемет болды мәжіліс біткен соң оны мамұн шақырып алып біздің өткендегі қонағымыз сен емес пе деді ол иә деп жауап берді Мамун сен исламды қабылдауыңның себебі не болды деп сұрады бұрынғы яһуди болған кісі мен сол күні мәжілістен қайтқан соң осы діндердің барлығын тексеріп көргім келді әрі мен оқуды және жазуды білемін сөйтіп мен інжілді алдым да оны үш нұсқа етіп көшірдім әрі мен оған әлдебір нәрселерді қостым және одан әлдебір нәрселерді алып тастадым да сосын оны шіркеуге қойдым сол нұсқаларды оқып тексеруге ешкім талпынған да жоқ әрі олар менен сатып алынды содан кейін мен тауратты алдым да оны үш нұсқа етіп көшірдім әрі мен оған әлдебір нәрселерді қостым және одан әлдебір нәрселерді алып тастадым да кейін оны синагогаға яһудилердің ғибадатханасына қойдым оларды оқып тексеруге ешкім талпынған да жоқ әрі олар менен сатып алынды кейін мен құранмен де дәл осыны жасадым да көшірген нұсқамды қолжазбаларды көшіріп жазушыларға бердім сонда олар біз оларды тексермей қабылдамаймыз деді. сөйтіп олар ондағы қателіктер мен қоспаларды және алып тасталған жерлерді көріп қойды да бұл нұсқаларды өртеп жіберді ал менің өзімді өлтіре жаздады сонда мен бұл кітапты Аллах сақтап қойғанын түсіндім міне менің исламды қабылдауымның себебі де осы болды деді